Армысыздар көрермен эфирде ойлай бағдарламасы. Өнерлердегі өзекті мәселелерді шешетін ұлттық бағдарламалардың бірі қуатты өнерлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы. Бұл жоба 2021 жылы іске қосылды, соның бір тармағы ішкі көші-қон арқылы еліміздегі еңбек күшін теңестіру. Бұл жұмыстар Павлодар облысында қалай жүргізіліп жатыр? Биылғы өзгерістер қандай? Осы ретте қоныс аударушылардың өздері не дейді? Алдағы минуттарда осындай сұрақтарға жауап іздейміз. Ертіс арнасы қосулы болсын. Жалпы алсақ, бүгінгі күнде елімізде қоныс аудару бағдарламасы Қазақстан Республикасы көші-қон саясатының 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасы негізінде іске асады. Соған сәйкес, Павлодар облысына 2024 жылы көшіп-қону бағытына бөлінген квота 3500 адамға есептелген, оның 2600-і ішкі көші-қон бағдарламасына бағытталса, тағы 900-і шетелден келген қандастарға арналған. Әрине, осы сандар туралы көп айтуға болады, десе де біз бұл тақырыпты хабарымызға қатысып отырған енді алғашқы мейманымыз Марат Нұрғалиұлы өзіңізге жолдасақ. Бүгінгі күнде бұл жоба аймағымызда қалай жүзеге асып жатыр? Негізінен қоныс аудару бағдарламасы 2017 жылы басталған болатын. Ол жылдары еңбек бағдарламасы бойынша, кейін 2021 жылы бұл қуатты өңірлер ел дамуының ұлттық драйвер жобасында іске асты. Енді 23-тен бастап, былтырдан бастап, бұл жаңа айтқандай, осы көші-қон концепциясы негізінде жүзеге асып жатыр. Негізгі бұл көші-қон саясатының мақсаты бұл оңтүстік өңірдегі кадры мамандарының бізге жетіспеуіне байланысты сол оңтүстік адамдарды осы біздің өңірге қоныстандырып, оларға берілетін жаңағы үкіметтен тиімді жаңағы материалдық қаржыландыру болсын ұсыну болып табылады. Және сол келген мамандықтары бойынша осы өңірімізде жұмыспен қамту. Бүгінгі күнде бізде жалпы өңірімізде 3500-ға жуық бос орындары бар. Ол көбінесе мына білім саласы, денсаулық сақтау саласы, ауыл шаруашылығы саласында жаңағы өте қажет мамандар. Енді барлығымыз білеміз, біздің өңір облысымыз жаңағы үлкен бір өндірістік кәсіпорындарын алып өңір болып табылады. Дегенмен де бұл бағдарламадан енді келген азаматтардың басым көпшілігі осы жаққа жаңағы сіңісіп, осы жақта өмір сүріп жатыр. Негізінен кеткендер де бар осы жаңағы жалпы көшіп келген жылдардан бері, бірақ енді олар белгілі бір себептермен жаңағы денсаулықтарына байланысты, енді отбасы жағдайға байланысты, өмір дегесін әртүрлі жағдай болады ғой, сондықтан да олар климаттық жағдайға байланысты да бар, соған байланысты енді келіп кеткен адамдар бар. Жалпы 17 жылдан бері 10000-ға жуық азаматтар осы оңтүстік өңірімізден қоныс аударып келді. 5000-ға жуығы мына біздің ішкі қандастарымыз, яғни мына Қытай елінен, Өзбекстан, Монголия сияқты жаңағы елдерден келген өзіміздің этникалық қазақтар. Енді жалпы өңірімізге көшіп келген азаматтарға қандай көмек беріледі дейтін болсақ, бұл енді көмек мемлекеттік қолдау түрлерінен біз алдағы уақытта тоқталамыз. Биылғы жылғы көрсеткіштерге тоқталсақ, жалпы сіздің өзіңіздің байқауыңызша жыл өткен сайын осы берілетін квота саны өсіп келеді ме, әлде біраз азаю байқалады ма? Негізінен жыл сайынғы берілетін квота саны жалпы Павлодар облысына жоғары, және де берілетін материалдық көмектің де жаңағы мөлшері жоғарылап жатыр. Ол жаңағы енді еліміздегі мына МРП дейміз ғой, яғни жаңағы айлық есептік көрсеткіштің өсуіне байланысты. Жалпы квота саны, келетін адамдардың санын мен сұрап отырмын. Жалпы квота санына келетін болсақ, жаңа айтып кеттіңіздер, биылғы жылы мына оңтүстіктен қоныс аудару бағдарламасы бойынша 2600 адам, ал сыртқы жаңағы қандастардан 900 адам. Ал былтырғы жылға салыстыратын болсақ, бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары болып отыр. Биыл жоғары. Жоғары болып отыр. Бүгінгі күннің өзінде ішкі көші-қон бойынша 1470 адам көшіп келген, және де 735 қандасымызда Павлодар облысына тұрақтанған. Басым көпшілігі бұл қоныс аударушылар мен қандастардың
басым бөлігі осы Павлодар облысының үш қаласына, яғни орталығы Павлодар қаласына, Екібастұз қаласына, Ақсу қаласына, және де аудандар бөлісінде алатын болсақ, ол бізде Май ауданы, Успен аудандарында жаңағы көп шоғырлаған. Тағы бір мәлімет бойынша Павлодар облысы осы көшіп келушілерді қабылдайтын 8 облысының ішінде ауыс-қоныс танушылардың ең көп тұрақтанатын облыс деп белгіленген, көш басында тұр. Бұл ретте сіздердің сол өңірлерге, оңтүстік жақтарға барып, жаңағы үгіт-насихат жүргізу жұмыстарының да бір нәтижесі ғой. Шынымен де біз жыл сайын мына біздің оңтүстік өңір болып бекітілген Алматы облысы, Қызылорда, Маңғыстау, Жетісу, Түркістан, одан кейін Шымкент деген сияқты өңірлер бар. Сол өңірлерге біз жылда Павлодар облысының делегаттары, оның құрамында бізді мансап орталығының жаңағы өкілдері, одан кейін жұмыс берушілер, одан кейін аудан қала әкімдерінің орынбасарлары, мәслихат депутаттары сияқты азаматтар сол өңірлерге шығып, өздерінің жаңағы аудандары бойынша жалпы бұл бағдарламаның жаңағы мақсатын халыққа ежектеге түсіндіру мақсатында шығады. Биылдың өзінде біз міне жолда мен өзім Жетісу өңіріне барып келген осыдан бір апта бұрын. Нәтиже бар. Бүгінде адамдар хабарласып жатыр, телефонға байланысып. Қазірдің өзінде міне бүгіннен бастап 10 шақты адам біздің Павлодар облысының делегаттары құрамынан киелі Түркістан, Шымкент өңіріне ат басын тіреп отыр. Яғни қазіргі таңда олар осы Түркістан облысында осы жұмысты жүргізу мақсатында кеткен. Енді сол жақтан көшіп келем деп ниет білдірушілердің бұл жаққа келудегі қойылатын негізгі талаптары қандай? Не сұрайды? Негізгі талап енді адам болғасын, ол бірінші жұмыс, яғни тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілу. Екінші, ол әрине әрбір адамның мақсаты баспаналы болу дейді. Яғни сондықтан осы екі түпкілікті мәселені олар жаңағы егжей-тегжей сұрайды. Жетісу облысы деп жатырсыз, дәл осы жерде осы бағдарлама аясында бүгінгі күнде Павлодар облысының тұрғыны атанған Жетісу облысына 2023 жылы, яғни былтыр дәл осы тамыз айында көшіп келген екенсіз, иә? Иә, мен былтыр 2023 жылы отбасымен бірге осы Павлодар облысы Ақсу қаласына қоныс аударып келдім. Ондағы негізгі мақсатым енді баспаналы болып, өзімнің жеке осы жерде кәсібімді дамытып, осы жерде тұрғылықты тұру болды. Сіз Іле ауданынан көшіп келдіңіз? Иә, мен Алматы облысы Іле ауданынан көшіп келдім. Чапай деген ауыл бар сол жерден. Бұған дейін жалпы солтүстікте болып бедіңіз? Жоқ, болып көрген жоқ. Жоқ, мен вообще бұл жақты негізі мүлде білмеймін. Танымаймын, көрмегем. И біз отбасымызбен барып көріп келейік деген мақсатта бірінші көріп келейік. Алдымен танысу мақсатында? Танысайық деген мақсатта келеміз. И бірақ уже документтерімізді өткізіп, сол кезде келеміз, сразу қалып қаламыз. Ұнады бірде. Неше адамсыздар отбасында? Үш адамбыз. Кішкентай қызым, мен жолдасым. Ол кезде кішкентайым кіші 2-3 айлық болатын. Сонымен өзіміз машинамен келіп, көріп, аралап Ақсу қаласына тоқтадық. Сол қаланы өзіміз енді өзімізге ұнаған қала болды, жайлы бар жағынан. Яғни сіздер мемлекеттік көрсетілетін барлық қолдауларға ие болдыңыздар, жұмыс таптыңыздар, баспаналы болдыңыздар. Мен жұмысқа келесі ап тұрмадым, себебі оқуым болды, оқу жаттым Алматы қаласында. Одан кейін келдім, мансап орталығына бардым, сол жердегі қызметкерлер енді барлығы жақсы, прям жақсы қарсы алып, барлығын түсіндіріп, айтып, көрсетіп, бір айдың ішінде уже документтерін тапсырып, баспана алдым, баспана алдық. Одан кейін грантқа қатыстым, мемлекеттік қайтарымсыз грантқа. Одан грант иегері болып, қазіргі таңда жеке кәсіппен айналысып жатырмын. Өзім бабыл тие саласы бұл, жеке салқын сусындар солармен сонда кәсіппен айналысып, осы Ақсу қаласында тұрып жатырмын қазір. Қалай жалпы сұраныс бар ма өнімдеріңізге? Иә, сұраныс енді бұл жақта қалай айтсам болады, енді дамып келе жатқан сала болғандықтан, біздің мысалы өңірде менің салам мысалы енді ашылып жатыр да, мен сосын тағы бір жер бар. Сұраныс жақсы. Жолдасыңыз қайда істейді? Жолдасым не қазіргі таңда кәсіпкер, тоже саудамен айналысады. Алматы, Қытай елдерінен товар саудамен айналысады. Ойлай бағдарламасын жалғастырамыз. Еліміздегі көші-қон саясатының тағы бір бағыты ол алыс жақын шет елдегі қазақтарды елге
қоныстандыру болып табылады. Осы ретте көршілес жатқан Қытай Халық Республикасынан келіп жатқан ағайындарымыз да аз емес. Солардың бірі Павлодар облысына былтыр көшіп келген. Алдымен енді Алматы қаласына, кейінен осы Павлодар облысына тұрақтанды. Олар ерлі зайыпты Жанар Қауан мен Еркін Арын болып отыр. Студиямызға қош келіпсіздер. Сіздер енді жас емессіздер. Жалпы осы жасқа келгенде енді елімізге оралу ол түсінікті ғой. Ал өзге облысқа көшіп келу қиынға соққан жоқ па сіздерге? Былтыр осы август айында семьямызбен, отбасымызбен осы Ақсу, Павлодар облысы Ақсу қаласына келдік. Алматы қаласына келдік. Алматы қаласына келдік. Бірақ сіздер бұған дейін сол Қытай халық елінен Алматы қаласына. Оған келдік, біз 2017-де Алматы қаласына көшіп келдік. Сол жерде тұрдық. Содан кейін осындай көшіп дегенді естіп, былай көріп, содан кейін бір бар көрейік деп келдік жолдасымыз екеміз. Содан келдік, бізге ұнады, жақсы болды. Содан кейін Ақсу қаласына келіп, сода ары қарай жұмысымызды жалғастырып жүрдік. Баспанамызды алдық. Одан былтыр осы қайтарымсыз грантқа қатынасып, соның жүлдегері болып, соны ары қарай бизнесімізді дамытып жатырмыз. Әзір мен өзім Қытай Халық Республикасында мына медицина саласында жұмыс жасағам. 25 жыл сол жерде 25 жыл дәрігерлік жұмысын жасағам. Әзір Ақсу қаласына келіп, ары қарай сол жалғасты жұмысымызды жасап жатырмын. Көбінде мына кісілерге Павлодар енді суық өңір ғой. Бұл жерде сол мына белден ауыратын, тізе ауыратын адамдар өте көп. Соған да ине қойдыратын, массаж жасайтын. Сонда өзім сондай жұмыстармен айлансам, одан кейін көбінде мына қорек тықылымдары, мәселен, ауырып, еміздегенше ауырмайтын жолын іздеу керек деген. Сол сияқты салада жұмыс жасаймын. Клиенттерім көп. Үнемі сондай жұмыстарды жалғастырып отырамын. Осы Павлодар облысында осындай бізді қолдап-қуаттап жатқандарына өте алғысымды білдіремін. Барлық мансап орталығына осы жұмыспен қамтудағыларға шексіз алғысымызды білдіреміз. Енді ағасы, сіз не дейсіз? Сіз де бүгінгі күнде осы жаққа сіңісіп, өзіңіздің бір ісіңізді де дөңгелетіп келесіз. Иә, саламатсыздар. Біз жолдасымыз екеміз былтыр август айында келгенбіз. Осы Павлодар келіп осы Ақсу қаласына тұрақтастық. Жалпы сіздерге де сондай сұрақ, осы Павлодар облысы туралы қайдан қалай білдіңіздер? Біз енді негізі бағдарлама бойынша сөрден есту арқылы келдік қой. Яғни сол жаққа барған, осы жақтың делегаттарының жүргізген жұмыстарының нәтижесінде сіздерде осындай бір шешім қабылдадыңыздар. Шешім қабылдап, сол бойынша келгенбіз. Жолдасым дәрігерлік мамандығы бойынша жұмыс жүргізеді. Мен енді қосымша өзімнің жеке де осындай тауарлар сатамын, медициналық. Бұл енді негізі Павлодар суық район болғаннан кейін мына белдемшелер өте пайдалы адамға. Бұл енді мына томалин дейді, мынаның ішінде мына бел ауырған, мысалы белден жүре алмай қалған, соған ерекше пайдалы мына белдемшелер. Соны енді заказ арқылы алдырып, біз осы халыққа әзір сатып отырмыз негізі. Мынау енді мысалы ұлтарақ, аяқ терлетпеу, мысалы аяқтан еш шығармау, бұда медициналық нәрселер. Мынау тізе, мысалы тізе, мына тіз ауыратын, тізенің көзінен кеткен, мысалы суық өткен деген сияқты, тізе сырқыраған, соларға медициналық тауарлар ғой негізі, пайдалы адамдарға. Жалпы қызығушылық бар ма тұрғындар тарапынан? Иә, қызығушылық. Әзір клиентім көп менің де, заказ қылып алдырады, болмаса өзім жеткізіп беремін. Солай саудам жақсы. Әзір үйден сатам, өзім жеке дүкенім бар енді, мысалы магазинім, содан сатам. Енді бұндай мүмкіндік сіздерде сол Алматы қаласында да болды ғой, осындай іс бастайтын? Әлде бұл тек қана осы бағдарлама аясында ғана сіздер енді осы жаққа келгеннен кейін бастадым мен енді осы кәсіпті негізі. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Жалпы ағайын туыс енді сол оңтүстікте шығар, иә, көбі аралас құраласыздар, барып тұрасыздар дегендей, жалпы алда қандай осы ретте? Алдағы жоспарымыз енді осы жерде ары қарай жұмысымыз жасап тұра береміз. Өйткені енді үйреніп қалдық климатына, адамдарына, барлығы түгел ойымыздағыдай өте жақсы. Енді
арғар енді келетін туыстар болса, осылай келіңдер бір жерде бір жақта болайық деп, соны жүрген жерімізде өсіп бүгінімізді айтып, осыны Павлодар өте кең, жақсы жер, бірінші кеп көріңдер, содан арғар осындай өкіметтің бағдарламасы да бар, арғар енді өздерің жұмыс жасауға, мысалы, бәріне мүмкіндік көп деп айтып жатырмыз, енді келетін қандастарымыз болсын, өзіміздің сол оңтүстіктен келетіндер болса, біз арғар соларың бәріне сол айтып жеткізіп жатырмыз. Яғни сіздер үшін бұл жақта ешқандай қиындықтар туындаған жоқ? Өз басымызға мен енді қандай бір қиындық болды деп айта алмаймын. Келдік біріншіден, үйреніп кеттік, келдік. Келгеннен кейін бір ай, екі айдың ішінде үйімізді алып алдық мысалы. Сол бізге ондай енді бір қиындық болған жоқ. Енді қиындық бола, енді кейбір адамдарға болса болған шығар, енді бізге ондай бір енді қиындық болған жоқ. Мазмұнды әңгімелеріңіз үшін көптен көп рахмет. Біз ойлайық бағдарламасын жалғастырамыз. Алда шағын жарнама. Олар ғасырлар бойы дала өркениетіне өз ізін қалдырды. Адамзат тарихы мен мәдениетіне өлшеусіз үлес қосты. Олардың өмір салты бұл күнде генетикалық деңгейде сақталып жетті. Дана бабалардың мұрасы бізге аманат. Демек, оны жаңғырту да біздің миссиямыз. 8 мен 13 қыркүйек аралығында әлемнің 89 елінен 2500-ден астам қатысушыны біріктірген этникалық спорт түрлерінен өткізілетін ең үлкен 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойыны Астанада. Қатысушылар өзара 21 спорт түрінен бақ сынасып, 581 медальді сарапқа салады. Бұл мінезіміз бен болмысымызды айшықтаған ұлттық ойындар керуені. Эфирде ойлайық бағдарламасы. Я халықты жұмыспен қамтып, кәсіпкерлікті дамытуда басты рөлдерін бірін жергілікті жерлердегі мансап орталықтары атқарады. Бүгінгі хабарымызға қатысып отырған осындай орталықтың өкілі бар. Ол атап айтқанда Май ауданы мансап орталығының жетекшісі Зарина Төлегенқызы болып отыр. Жалпы сіздердің аудандарыңызда осы көшіп келушілердің саны жағынан облысымызда алдыңғы қатардағы өңірлердің бірі аудандардың. Бұл ретте биылғы жылғы сандар мен көрсеткіштер қандай? 2017 жылдардан бастап жалпы Май ауданына 285 отбасы, 1240 адам көшіп келді. Биылғы жылғы Май ауданы бойынша қоныс аударушыларға 180 адам, қандастарға 51 адам квота бөлінді. Бүгінгі күні ішкі қоныс 142 адам көшіп келді. Қандастар 65 адам квотаны өтіпті. Жыл аяғына дейін қандай жұмыстар жүргізесіздер? Көшіп келушілерді адамдарға біріншіден бірінші кезекте жұмысқа орналастырамыз. Одан кейін құжаттары жинап комиссияға, өңірлік комиссияға қарауына жібереміз. Я, осы бағдарлама аясында облысымызға көшіп келушілердің арасында түрлі мамандық иелері бар. Ол жоғарыда айтып өткендей медицина саласының қызметкерлері, сондай ақ кәсібін жаңа бастаушы, яғни кәсіпкер боламын деушілер де бар, және де мұғалімдер де осы көшіп келушілердің бір бөлігін құрайды. Бұл жерде психолог, педагог отыр арамызда. Ефремов қауылының бүгінгі күнде тұрғыны Әйгерім Сейітжанқызы. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, құрметті қонақтар. Я, менің осы Ефремовка ауылына көшіп келгеніме бір жыл болды. Сіз Жамбыл облысынан? Мен Тараз қаласынан. Қаланың өзінде тұрған педагог маманымын. Я, көбісі таңғалды менің жақындарым, туыстарым, достарым десем де болады. Қалайша сен мүлдем танымайтын ортаға көшіп барып мақшысын деген. Неге, не себеп болды осындай қадам жасауға?
Бұндай қадам жасауға біріншіден Астана қаласында менің сінілім тұрады, туған екі сінілім тұрады, және бауырым тұрады. Сол бауырларыма жақын болу мақсатында. Алайда мен Астана қаласына көшіп бармақшы болғам. Алайда бұл жаңағы бағдарлама аясында Астанада жоқ екен аясы. Бағдарлама жүрмейді екен қаланың өзіне өңірік. Және де онда жұмыс таппадым мен. Жұмыс тауып, орналаспақшы болғам. Алайда маған түрлі өңірден іздеді. Мен тек қана Павлодар қаласына келу мақсатым болған жоқ. Өскемен, мына Ақмола, Петропавл деген сияқты өңірлерден іздедім. Алайда көп ауылды тұрғылықты жерлер жаңағы қалаға алшақ екен. Алайда менің тапқаным бойынша осы Ефремовка маған ыңғайлы деп есептедім. Себебі қалаға өте жақын. Таксимен тез жетіп алуға болады деген сияқты мүмкіндіктері бар. Және де мен болашақ балаларым үшін десем де болады. Өйткені мен Астана болашақ, біздің болашағымыз көп мүмкіндіктер бар деген сияқты. Сол себептен де балалардың болашағы бір жарқын болсын деген мақсатта, және де осы бауырларыма жақын болу мақсатында келген болатын. Сіздің арнайы бір жоспарыңыз болды. Болды, негізі ол айтады ғой, жоспарды көпшілікке айта бермеу керек деген. Өзім ішімде жаңағы ойымда бар, көп мәселелер бар. Алысты көздеп келді. Алысты көздеп тұрмын, көп адамға айта бермеймін әрине. Алайда сол ең басты мақсатым сол бауырларға жақын болу. Өте қиын, негізі ол жылына бір ақ рет келеді дегендей, бауырлардың қасында кез келген қуанышта, барлығы жағдайда бірге болған жақсы ғой негізі. Сол себептен сол балаларым болашақ мен бауырларым үшін келдім. Алайда және де жалғыз ол емес, баспаналы болу мақсатым болды. Баспаналы болу әрі жұмысымды одан ары айлық жалақымды көбірек алуға мақсатында. Ең алдымен мен келмес бұрын негізі жаңа айтып жатсыз қой, көпшіліктен сұрап жатсыз қой, қалай біліп жатсыз, қалай кімнен естідіңіз деп. Менің естігенім бойынша мына Инстаграм желісі бар ғой, соны листат етіп отырында Павлодар қаласынан осы бағдарламаны жарнамалапты. Соны қарадым, көз шолып қарадым да бір аптаның ішінде, көбісі маған таңғалады, бір аптаның ішінде сондай шешімге келіп өзім жұмысты тауып, алдын ала жұмысты таптым, конкурстан өттім, документіңіз қабылданды деген кезде мен осы Павлодар қаласына 30 күні жұмыстан шықтым. Тамыз айының 31 күні, бірі күні осында жеттім. Бірден мансап орталығында сол бірі күні келдім. Қыздар бір сағатта болған жоқ, документін бәрін реттестіріп берді, заңдастырып барлығын реттеп берді. Қыздарға өте рахмет осы мансап орталығын жылдам, әрі жаңағы жанашыр, бәріне көмектесіп, өздері қолдап отырады. Және де осы сәтте алғыс айтқым келетін әкімшілік орталығына, мектеп ұжымыма, себебі бірден сіздің бөтен ортаға келген кезде сізді жақсы қабылдаса, жылылықпен, мейірімділікпен, сол ең маңызды. Және де яғни өзекке теппей бауырына. Әрине, өйткені көп адам қорқады ғой. Бөтен орта, қалай олар қабылдайды, қандай адамдар екенін білмейді, ортаны білмейді. Алайда ол кісілерге мен айтар едім, ондай ойланып жүрген жандар болса, ол тек ондай қорқыныштар ойламаңыздар, уайымдамаңыздар, себебі барлығымыз адамбыз, барлығымыз пендеміз, барлығы ортада жанашыр да, барлық адамдар бар. Алайда мен айтқым келеді, көп адамдарға қорықпаңыздар, себебі қаншама жандар оңтүстік өңірлерде жүр жұмыссыз, немесе жаңағы баспанасыз, қаншама жалдап пәтерлерді. Сол себептен еш қорықпай келсеңіздер болады, барлығымызда адамбыз. Және де мына квота бөлінеді, мысалы қаншама жұмыссыз болып келгеннің өзінде қайтарымсыз жаңағы грантты ала отырып, сіз өзіңіздің ары қарай тәжірибеңіз бойынша салаңыз, айналысып кетсеңіз болады мысалы. Ал мен өзім маман болған соң, мен бірден әрине бірінші жұмыс керек қой деп жұмысқа орналасып болған соң барып көштім. Бұл бағдарламаның да бір мақсаты сол жұмыс тапшы
аймақтардан жұмыс күші артық облыстарға адамдарды көшіру. Енді бүгінгі күнде әрине күнкөрістің негізі ол енді жұмыс екені белгілі. Және де осы бағдарлама аясында қоныстанушыларға міндетті түрде кәсіптік, техникалық та білім беру қарастырылған ғой. Отбасы мүшесінде бір адам жұмыспен қамтылса, екінші мүшесі жаңағы техника кәсіптік, яғни қысқа мерзімді оқыту, немесе мына не бойынша бизнес кәсіп ашам десе, олар мына бастау бизнес жобасы аясында оқу оқып, жаңағы грант алуға болады. Кейіндері ол жаңағы біздің мынағы әлеуметтік кодекс бойынша мына жұмыспен қамтуда бұрынғы мансап орталықтарында түрлі жаңағы мемлекеттік қолдау шаралары бар, ол жаңағы уақытша жұмыс орындары да бар. Енді осы жаққа көшіп келушілер тізімін қалыптастыруда соларға да қойылатын талаптар бар, иә? Олар міндетті түрде, яғни қандай да бір білімі болу шарт. Иә, міндетті түрде жаңағы техникалық кәсіптік жаңағы деңгейден жоғары оқу орнына дейінгі дипломмен міндетті түрде болу қажет. Білімі болмаса олар өкінішке орай олар қатыса алмайды. Олар сол жаңағы өздерінің оңтүстік өңірлерінде осы мансап орталықтары бар, оларда да сол жерден жаңағы үш айлық кәсіптікті оқып кейін бізге келуге болады негізінен. Тағы қандай шарттары бар? Тағы бір осы бағдарламаның шарты ол міндетті түрде сол оңтүстік өңірде бір жыл аса тіркеу, яғни тұрақты мекен сол жерде болу керек негізінен. И одан кейін бұл жерде тағы бір осы бағдарлама бойынша көшіп келгеннен кейін міндетті түрде олармен әлеуметтік келісім жасалады, яғни жаңағы қолдау шаралары бойынша. Және осы павлодар өңірінде квота алғаннан кейін міндетті түрде осы өңірде 5 жылдан аса өмір сүру керек. Ешқайда көше алмайды. Көше алмайды да, және де енді былай адам болғасын, енді адамдар жаңағы тойға дейді, мысалы адамдар жүреді ғой, жүріп тұруға енді рұқсат бар ғой әрине. Тіркеуін ауыстырып басқа қайда көшіп кету деген сияқты жаңағы болмайды. Тұрғылықты мекен жайын ауыстыруға болмайды. Тек қана жаңағы бір белгілі себептермен, яғни климаттың жаңағы жақпауына байланысты, денсаулығына байланысты, немесе жаңағы оқу орнына мысалға ауысуына байланысты, онда ол кезде жаңағы не беріледі, шешім беріледі, яғни жеңілдіктер беріледі. Жалпы енді болды ғой бұндай жайттар облыста, иә? Әрине, енді ол жаңағы өмір болғасын жаңағы жайттар болады. Енді бұл мемлекеттік бағдарлама болғаннан кейін және бұл үкіметтің қаражаты болғаннан кейін оның да сұрауы болады дейді ғой, енді судың сұрауы деген сияқты. Сондықтан да егер де белгісіз бір себептер кетіп қалатын болса, әрине біз оларды жаңағы осы үкіметтен бөлінген қаражатты оларға қайтару бойынша жұмыс жүргіземіз. Яғни бірінші біз оларға сол өңірге қайтып баратын болса арнайы хабарлама жібереміз, яғни сіз көшіп кеттіңіз, енді үкімет жаңағы алған ақша қайтарыңыз деп жаңағы қаражатты. Егер де олар өз еркімен қайтармайтын болса, әрине ол уже заң жүзінде жаңағы сот мәселесімен жаңағы шешетін мәселе. Бірақ десе де осы жақта аңсап келген, бүгінгі күнде тұрғылықты мекен жайына айналдырған енді көріп отырмыз жандар бар, иә, өз ризашылықтарын білдіріп жатыр. Осындай жандардың бірі Рыскүл ханым. Сіз де Павлодар облысына былтыр ғана көшіп келгендердің қатарынан табылып отырсыз. Енді сіз Қытай Халық Республикасынан бұл жаққа қоныс аудардыңыз ғой, бірден осы Павлодар облысына келдіңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мен Қытай Халық Республикасынан көшіп келген қандастарыңыз. Қай жерінен Қытайдың? Қытай Халық Республикасы, Шинжаң, Ұйғыр автономиял районы, Іле Қазақ облысынан келген. Осы араға көшіп келіп, бұдан бұрын менің өзімнің жолдасымның інісі қайным көшіп келген. Олар 2017 жылы келген, сосын біз мен былтыр 2023 жылы шілде айында келіп осы араға қоныстандым. Сіздер енді қандастар мәртебесі? Қандастар мәртебесі бойынша қоныстанып, бірден барлық үкіметтің барлық тиімді қаражаттарынан игіліктендім. Басыма баспана алдым. Осы Павлодар қаласында тұрып жатырмын. Қалаға орналастым. Қаладан үй алдым. Сосын 2024 жылы маусым айында берілген грант бойынша грантты ұтып алып, шаштараз ғана ашып жатырмыз қазіргі кезде. Ал енді
жалғыздың үн шықпас, жаяудың шаң шықпас дегендей, енді мен жалғыз өзім бір не ашып кетуге келмеді, сосын менің өзімнің сіңілдерім бар. Серіктестерімен бірге. Сізбен бірге көшіп келген, е? Қонысы. Жоқ, олар бұрын көшіп келген. А, бұған дейін. Қаладан осылайса шаштараз қана сұлулық салонын ашу ойлар бар. Осындай бір нысандарды ашу оңай емес десек, енді артық айтпайтын шығармыз, е? Иә, оңай емес. Оңай емес. Қандай қиыншылықтармен кездестіңіз? Бізде енді қиындықтар болды. Құжат тапсыру барысында біраз қиындықтарға жолықтық. Бірақ енді оны қиындық деп есептемедік. Жалғасты іздендік, сұрандық, білетін елдерден сұрадық, қалай-қалай істеу керек деп. Ал солардың бәрін істеп, азаматтыққа тапсырып, маусым айында өзіміздің Қазақстан азаматтығын алдық. Қазір кезде мен екі баламмен өзім үшеуміз келгенбіз. Енді бізде сәл қиындықтар болады, біраз сол. Орыс тілінде біраз қиналдық, бірақ біз тырысып үйреніп жатырмыз. Тіл білген деген жақсы ғой. Сол жағында біраз қиындықтар бар. Ал басқа жағында қиындықтар болған жоқ деп айтам. Балаларда бірден үйренісіп кетті. Ал олардың арманы сол, біз Қазақстанға барып оқысақ деген нелер бойынша олар тез үйренісіп кетті. Ата жұртқа оралу. Олар келгенен кейін енді үйренісіп кетті. Бала бақшаға барады, мектепке барады? Жоқ, менің үлкен ұлым 10-шы сыныптан бастап осы жерде оқыды. Биыл 11-ші сыныпқа кірді, қызым 5-ші сыныпқа кірді. Екеуі оқып жатыр, жақсы қазір. Үйреніп қалды олар. Осында өзіңіз сияқты көшіп келем, жұмысқа орналасам, тіпті өз ісімді бастайым деп ойға алып отырған, бірақ әлі де іс жүзінде соған кірісе алмай отырған жандарға не дер едіңіз? Иә, ол жандарға енді былай, енді бұл Павлодар облысы Суғы район, мағанда көптеген адамдар айтты. Ойбай, Қазақстанға барғанда сонау суық Павлодарда не бар деп. Солтүстікте суық қой деп айтты. Ал енді мен айтам, Павлодарда соншама халық жасап атыр. Ешкім ештеме болған жоқ. Оған қарағанда не болыпты? Бізде суық районнан келгенбіз. Біздің де тұрған жеріміз негізі суық болған. Сосын оларға айтарым, еш нәрседен қорқпай. Бұлай енді Павлодар облысы бизнес бастауға, ал өзіңді өзің дамытуға болатын керемет қала деп айталам мен. Рахмет, рахмет, тамаша осындай көптеген әлде ойлап жүрген жандарға сенім ұялаттыңыз деген ойдамыз. Біз ойлайық бағдарламасын жалғастырамыз, алда шағын жарнама. Ұшы қиыры жоқ, ұланғайыр дала мен тігі бар таулар арасында. Көшпелі өркөнет рухы бізді еркіндікке ұмсындырады. Біз көне дәстүр мұрагері, дала даналығы мен оның алапат қуатын сіңірген халықпыз. Ұлы даланың даңғыл жолын жалғап, санамызды жаңғыртар сәт туды. Көк жиекке құлашырып, арда мұратпен арқаланып, кемел келешекке бастайық. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары Астана. Хабарымызды жалғастырамыз. Енді Марат Нұрғалиұлы, жалпы жоғарыда айтқанда енді қиындықтарсыз болмайды, е? Осы ретте сіздер бірден көмекке келесіздер ғой. Әрине. Орталықтарыңыз, бөлімдеріңіз бар. Әрине, енді жаңа айттым, көшу деген ол үлкен бір ауыр жаңағы мәселе. Өйткені бір облыстан бір облысқа деген сияқты жаңағы. Бұл жерде ең бір
көмектің бірі ол мансап орталықтарының жер көмегі жергілікті жерде, яғни өйткені көшіп келген азаматтар міндетті түрде бірінші сол жерге барып, сол жерден жол сілтейді. Яғни қай жерге барамыз, қандай ауылды таңдаймыз сияқты, оның барлығын жаңағы сол жергілікті мансап орталықтары және мына біздің аудандарымыздың ауылдық әкімшіліктері қолдау көрсетеді. Яғни ол жерде әкімшіліктер тарапынан сол өзінің өңірі бойынша қай жерде қандай жер телімдері болсын, мысалға көбінесе мына шетелден келетін қандастарымыз жер сұрайды, жер мәселесін жаңағы қызығушылық танытады. Яғни мал бағамыз, егіншілік деген сияқты, сол жерде жаңағы ауданның ауыл әкімдері сол жерлерді көрсетіп жаңағы бағыт бағдар береді негізінен. Екіншіден бізде мына Павлодар облысында, Павлодар қаласының орталығының өзінде екі жатақхана бар, тегін тұратын. Яғни егер де азаматтарымыз енді пойызбен келіп қалса, түнде баратын жері жоқ, мысалға мына гостиница дейміз, жатақханаға шығын шығармау үшін сол жаңа жатақхана салынған болатын. Уақытша жаңағы бейімделу орталығы дейміз. Сол жерге жаңағы кезген уақытта барып жайғасып, сонда жаңағы 1-2-3 күн тегін тұрып, сол жерде жаңағы мына мансап орталықтарының өкілдерімен, ауыл әкімдерімен жаңағы байланыста болып, арман қарай өздерінің тіршіліктерін жаңағы жасай алады. Осы құжаттарды дұрыстау, соның ішінде шетелден келген өзіміздің бүгінгі күнге енді қоныс аударушыларға азаматтық алу мәселесі бар, иә, бұның барлығы енді уақытты, жүгірісті талап етеді ғой. Жалпы құжаттандыру мәселесі, бірінші олар келген бойында қандас көлігіне жаңағы тапсырады құжаттарын. Оны бұрынғыдай жаңағы мына миграцияны сұрамыз, яғни көшіп келу полициясына бармай ақ қазіргі таңда е-қонақ деген бағдарлама жаңағы приложение дейміз ғой, не жүйе бар, сол арқылы телефоннан жаңағы соған тапсырыс бере алады. Сол тапсырыс бергеннен кейін сол телефон жаңағы сол не арқылы, жүйе арқылы өзі автомат түрде қандас көлігін қашан шыққанын барлығын жаңағы көре алады. Яғни бұл осы қандастарға бір жеңілдіктің түрі деп айтуға болады. Қандас куәлігінің алу мерзімі қазіргі таңда 45 күнге созылған. Кейін бұл азаматтар жаңағы Қазақстан азаматтығын алу үшін құжат тапсырады, ол кемінде 3 ай уақыт алады. Бірақ барлық соның механизмдері көрсетілген, сол көшіп келушілерге жеткізіледі. Демек бұл жерде де ешқандай кедергілер. Бұл жерде де жұмыс жүргізіледі, өйткені бұл жерде де жаңағы мансап орталықтарында болсын, басқа жерлерде болсын, әлеуметтік желіде болсын, одан кейін мына бізде облысымызда қандастарды, отандастар қоры дейміз ғой, сол жерде жаңағы мамандарда жаңағы кеңес бере алады. Және осы бұл енді мемлекеттік қызмет болғаннан кейін оны жаңағы алудың тәртібі барлығы сол бекітілген. Бекітілген, яғни мемлекеттік қолдау көрсетудің де жаңа құжаттанудың да барлығы біріздендірілген, біріктірілген. Иә, бұл ретте енді Павлодар облысы да осындай ниет білдірушілерді әрдайым қабылдауға әзір. Дайын, иә, дайын. Енді айтып тұрмын, бұл ерікті қоныс аудару, сондықтан да жаңа айтқандай көз қорыққа қол батыр деген сияқты бір көріп содан кейін уже арман қарай шешім қабылдау керек деп ойлаймын бағдарламаға қатысу үшін. Жалпы жер жетеді, жұмыс бар, демек бастысы сол адамдардың ниеттері, ниеті жұмыс істеймін деген құлшынысы, ерік жігері. Иә, яғни осы тек қана мысалы оңтүстікте емес, мына Павлодар облысында да бір еңбегім тисін, осы жақта жаңағы айтқандай өзінің болашағы үшін, жаңағы балаларының болашағы үшін дейді ғой. Яғни бізде білеміз барлығымыз, Павлодар облысы білім сапасы санынан да басқа облыстардан алдыңғы қатарда екенін, мысалы ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелері бойынша жалпы білім беру саласында үздік облыстардың қатарында. Иә, яғни бізде балабақша саны бойынша, мысалға да мектеп саны бойынша да жаңағы балалардың жетіспеуі бар, сондықтан ол жерде мәселе жоқ ешқандай. Жалпы өнеркәсіпті өлке дейміз, бұл да бір үлкен фактор. Демек жоғарыда айтып өткендей, осы қоныстанушылардың саны жағынан Павлодар облысында, Павлодар облысы елімізде көш бастап тұр. Бұл көрсеткіш одан әрі қарай жақсарады деп біз сенім білдіреміз. Сіздерге көптен көп рахмет. Павлодар облысы еліміздің оңтүстігінен және шетелден келетін қоныс аударушылар мен қандастардың көптеп келетін негізгі аймақтарының бірі болып отыр. Биылғы жылы да бұл жұмыстар қызу жүргізіліп жатқаны жайлы біз жоғарыда айттық. Жалпы айта кетейік, жобада көрсетілген жұмыс көзі тапшы аймақтардың тұрғындары және қандастар кез келген өңірді өздері таңдай алады.
сол көшіп келуші ағайындарға үкімет тарапынан қарастырылған барлық қолдауларды жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері көрсетуге міндетті. Осымен ойлай бағдарламасының бүгінгі санын тәмәмдаймыз. Эфирде келесі кездескенше.